мен кайдарова сая балташевна ішкі пропедевтика кафедрасының ассистенті бүгінгі түсіретін практикалы дағдым кеуде клеткасын қарап тексеру пальпация перкуссия, аускультация бірінші дағдымыз кеуде клеткасын қарап тексеру кеуде клеткасын қарап тексеру кезінде ең алдымен қалыпты формаларына көніл аударамыз және патологиялық кеуде клеткаларының формаларына тоқталамыз ең алдымен кеуде клеткасының қалыпты формаларын анықтаған кезде міндетті түрде көп белгілерін ескеруіміз керек ол бұғана үсті асты ойықтары қабырғалардың орналасуы қабырға аралық кеңістіктер алдыңғы артқы және көлденең өлшеміне көңіл аударамыз және эпигастральды бұрышқа көңіл аударамыз және жауырынның кеуде клеткасына орналасуына көңіл аударамыз қалыпты жағдайда кеуде клеткасының үш қалыпты формасын білеміз ол нормастеникалық астеникалық және гиперстеникалық нормастеникалық кеуде клеткасының формасына тоқталатын болсақ оның белгілері яғни бұғана асты бұғана үсті асты ойықтары орташа көрінеді қабырғалардың орналасуы қиғаш болады қабырға аралықтар қалыпты өлшемдері алдыңғы артқы өлшемі және көлденең өлшемі екінің үшке қатынасындай болады эпигастральды бұрыш 90 градусқа тең болады оны белгілейміз осылайынан 90 градусқа тең эпигастральды бұрыш және жауырындардың орналасуы кеуде клеткасына қалыпты жабысып кеуде клеткасына орналасады бұл нормастеникалық кеуде клеткасы келесі астеникалық кеуде клеткасына тоқталамыз астеникалық кеуде клеткасы ол бұғана үсті және асты ойықтары айқын көрініп тұрады қабырғалары қиғаш вертикалды орналасады алдыңғы артқы және күлденен өлшеміне тоқталатын болса, екінің бірге қатынасындай болады Эпигастралды бұрыш 90 градустан кем болады және жауырындар кеуде клеткасынан алшақ алшақ орналасады бұл астеникалық кеуде клеткасы осыдан кейін гиперстеникалық кеуде клеткасына тоқталамыз гиперстеникалық кеуде клеткасында бұғана асты асты ойықтары сәл ғана көрінеді немесе текстелген дейміз қабырғалар горизонтальды орналасады алдыңғы артқы өлшемі көлденен өлшеміне тең болады Эпигастралды бұрыш 90 градустан артық болады және жауырындар кеуде клеткасына қатты жабысып жатады бұл қалыпты жағдайда сау адамда кездесетін кеуде клеткасының формалары яғни айттық нормастеникалық астеникалық және гиперстеникалық кеуде клеткасының формасы осыдан кейін кеуде клеткасының формасының патологиялық түрлеріне тоқталамыз ол энфизематозды паралитикалық кифоскалиозды рахитикалық патологиялық түрлері болады эмфизематозды кеуде клеткасы ол құм, гиперстеникалық кеуде клеткасына ұқсас болады яғни бұғана үсті асты ойықтары тегістелген болады қабырғалар көлденең орналасады эпигастралды бұрыш 90 градустан артық болады жауырын кеуде клеткасына қатты жабысып жатады кеуде клеткасының формасы тыныс алып тұрғандағыдай болады ол энфизематозды дейміз немесе бөшке тәрізді кеуде клеткасы дейміз эпигастральды бұрыш 90 градустан артық болады Эмфизематозды кеуде клеткасы ол тыныс алу жүйесінің ұзаққа созылған ауруларында кездеседі мысалы үшін өкпе инфиземасында яғни өкпенің шамадан тыс ауалану кезінде болатын кеуде клеткасының өзгерісі осыдан кейін кифосколиозды формасына тоқталамыз кифосколиозды формасы ол омыртқа жотасының артқа және бүйірге қисаюымен ерекшеленеді бұл кеуде клеткасының формасы көбінесе жарақаттардан кейін кеуде тү, ө, кеуде сүйектерінің туберкулезді зақымдалуынан кейін туа пайда болған қандай да бір ақаулардан кейін рахит ауруынан кейін дамуы мүмкін одан кейін паралитикалық кеуде клеткасының формасы болады ол астеникалық кеуде клеткасына ұқсас келеді яғни бұғана үсті асты ойықтар айқын көрініп тұрады қабырғалар вертикальды орналасады эпигастральды бұрыш өткір болады яғни алпыс градустан кем болады жауырын кеуде клеткасынан алшақ орналасады да. бұл паралитикалық кеуде клеткасының формасы кездеседі көбінесе өкпенің туберкулезді ауруларында плевраның ұзаққа созылған ауруларында кездесетін кеуде клеткасының формасы болып табылады одан басқа төстегі әртүрлі қисаюларға байланысты да кеуде клеткасында өзгерістер болады яғни төстің төменгі бөлігі ішіне қарай кіріп ойыстанған кезде оны біз етікше кеуде клеткасы дейміз яғни онда төстің төменгі бөлігі ішке қарай кіреді одан басқа төстің ортаңғы және жоғарғы бөлігі де ішке қарай кіруі мүмкін оны біз ойпат науа тәрізді кеуде клеткасы дейміз бұл кеуде клеткасының туа пайда болған ақауларына байланысты болады одан басқа кеуде клеткасының патологиялық тағы бір түрі кездеседі ол ә етік ой ол құс кеуде деп аталады яғни рахит ауруынан кейін қалатын кеуде клеткасындағы форма яғни төс алға қарай шыңғы болып орналасады бұл біздің кеуде клеткасының қалыпты және патологиялық түрлеріне біз тоқталдық